30 күн ораза тұтып, ауыз бекіткен барша мұсылман қауымы ұлық мейрамның бірі ораза айт мерекесін тойлауда. Таң атқан бойда мешітке жиналып, дұға етіп, елдің, жердің амандығын сұрап жатты. Бірін-бірі қонақ қылып, үйіне шақырып, шат-шадыман күй кешуде. Бүгін Астана жұрты күндегіден ерте оянды. Бірі қолына шай намазын ұстап, енді бірі тақиясын түзіп, асығып барады. Бақты мешіт, я бүгін мейрам. Исі мұсылман баласы мешітке ағылуды. Іште ине шаншар орын жоқ. Сағат 6:30. Жұрт бірдей тізесін бүгіп, маңдайын жерге өптіріп, намазға жығылды. Намаздан соң жамағат айт мейрамын тойлауды бастап кетті. Осы күнге аман есен жеткендеріне шүкіршілік етіп, бір-біріне игі тілектерін білдірді. Қайырымдылықтың мерекесі, бұл бірліктің мерекесі, бұл мейірімділіктің мерекесі. Жан дүниемізді Алла Тағала сол мейірімділікпен бірін-бірімізде келісіммен ынтымақта өмір сүруді Алла нәсіп еткен болсын. Ораза айт барша елімізге құтты мұбарак болсын. Әрбір шаңыраққа Алла береке, бірлік, ынтымақ берсін. Осындай жақсы ай, жақсы күндерге әр жанұя бала шағаның амандығы мен дендерінің саулығы менен еліміздің бейбіт ғұмыры менен аман есен жете беруге Алла баршамызға нәсіп етсін. Алдағы 3 күнде әрбір мұсылманның шаңырағында дастархан жайылып, қонақтар шақырылады. Бұл күндері қайырымды істер жасау сауап. Жоқ жетік шаңырақтарға қол ұшын созу ләзім. Себебі қасиетті Рамазан береке мен бірлік қайырымдылықтың айы болса, ораза айт адамдардың жан дүниесін қуанышқа бөлейтін, кірбіңнен тазалайтын ұлық мереке. Барша мұсылмандарды айт мерекесімен құттықтаймын. Алла Тағала мынау еліміздің егемендігінің арқасында ел болып мінекей өзіміздің үлкен Средний Азияда ең үлкен мешіт, сондай тамаша мынадай мешітіміз бар, осындай имамдарымыз бар, білікті білімді. Шүкір Аллаға мінекей мамыражай өмірде тоқтықта баршық жақсылықта өмір сүріп жатырмыз, ризамыз. Таң сәріден бастап, таң намазынан бастап көптеген халық жиналып 30 күн 20 осы Рамазан айы бойында ұстаған оразаларына шүкіршілік етіп, тәуелсіз Қазақстанның болашағына, мынау егемендігіміздің баянды болуына дүйім жұрт көпшілікпенен дұға жасады. Оның үстіне баршаларыңыз білесіздер, қазір күн сайын ораза ұстайтын, намаз оқитын иманды бауырларымыз сан артып, күн сайын көбейіп келуде. Яғни иманды қоғам бұл келешекте бізді жақсылыққа алып келері ол анық. Жалпы 30 күнгі ораза мұсылмандарды тақуалыққа баулыса, айт күнгі қуаныш күйбең тіршіліктегі өкпе назды ұмыттырып, мұсылмандардың бауырмалдығын күшейте түседі. Ораза айт мерекесімен ұлтымыздың мерейі тасып, бірлігі мен тірлігі арта берсін деп тілейміз. Нұрбек Бекбол, Қуаныш Абуов, Ұлттық арна.